Сирек кездесетін мамандық есі дефектоскопист Татьяна Власова темір құбырлардың арасындағы сызаттың себеп салдарын анықтап, оның әрі қарай қалыпты жұмыс істеуін қадағалап отыратын нәзік жан. Ерекше кәсіптің қыр-сыры туралы толығырақ тілші бейне материалында. Алматы жылу электростанциясының зертханасында 14 ер адамның арасында жалғыз әйел Татьяна Власова жұмыс жасайды. 24 жылдық еңбек өтілі бар ол, темір құбырлардағы сызатты және дәнекерлеу жұмыстарын анықтайтын дефектоскопист. Ұжымында оны Болаттай Берік ханым деп атайды екен. Она железная леди. Татьяна Власованың сөзі мен ісі расында да темірдей берік. Оған бүкіл электростанция құрылғыларының жұмысы тәуелді. Сондықтан соңғы шешімді сол кісі қабылдайды. Ол қалай айтады, солай болады. Алматы қаласын жылумен қамтамасыз етіп отырған электростанцияларын бірінде ақау пайда бола қалса, оның себеп салдарын осы мамандар анықтайды. Істен шыққан құбырды ауыстыруға, немесе жаңа қондырғының пайдалануға жарамдылығын айтатында, оған химиялық зерттеу жасап, механикалық тәжірибеден өткізетінде металтанушылар. Бізді энергетика сақшысы деп атайды, себебі біз апатты жағдайлардың алдын алуға міндеттіміз. Бұл жауапты жұмыс. Осы уақыт ішінде мен темірді кесіп те, жонып та, дәнекерлеп те көрдім. Әрине, мұны ер азаматтың жұмысы дейтіндер көп, бірақ мамандығым өзіме ұнайды. Қолыма темір құрылғын алып, микроскопқа үңілгенде, айналадағы басқа жұмысты ұмытып кетемін, дейді Татьяна. Ол жылу электростанциясындағы әрбір металл, әрбір құбырдың бүге-шігесіне дейін біледі. Ер азаматтарының арасында Болаттай темірмен жұмыс жасағанымен Татьянаның өзі де жүрегі де нәзік, дейді әріптестері. Алуа Махамбет, Индира Уразалинова, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы.